медициналық биофизика бойынша ашық сабақ береді пән оқытушысы Қожанова Жанна Нүсіпханқызы. Барлықтарыңызға бүгінгі күнде сәттілік тілеймін. Күндей жайнап, гүлдей құлпырып жүре берейік. Жалпы медициналық биофизика пәні бұл медицинамен өте тығыз байланысты пән. Бұл медицина, физика және биология ғылымдарының барлығын қосқандағы бір ғылым болып саналады. Бұл пән әр уақытта да медицинамен тығыз байланысты, медициналық колледжде болғандықтан. Сондықтан бұл пәнді әр уақытта әр сабағын көбінесе жаңағы медицина мамандықтарын даярлауда көп пайдаланамыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы электрокардиографияның биофизикалық негізі. Біз сабағымызды бастамас бұрын алдымен балалар үй тапсырмасын еске түсірейік. Балалар, дайынсыздар ма сабаққа? Жақсы. Жақсы. Біз сабақты еске түсіру үшін Кахут ойынын ойнайық. Балалар, телефондарыңызды аласыздар, смартфондарыңызды. Мынау экранда тұрған, білесіздер, осы уақытқа шейін ойнадық. Экранда тұрған кодты жазып, ойынға қосылайық. Серік қосылды, бір студент қосылды. Камил, Тейбжан, Айнура. Назгүл. Балалар, қосыламыз. Ерасыл, Ұлықпан, Серік, Айжан. Едіге қосылды. Жақсы балалар. Енді ойынымызды бастайық. Бұл ойында өткен сабақта өтілген тақырыптар бойынша сұрақтар болады. Өткен сабағымыздың тақырыбы қандай еді, балалар? Тіндер мен ағзалар электрографиясы. Тіндер мен ағзалар электрографиясының биофизикалық негізі. Осы өткен сабақ бойынша сұрақтар қойылады. Бастаймыз сабағымызды. Сұрағымыз, яғни тіндер мен ағзалар электрографиясын биофизикалық негіздер бойынша сұрақтар. Биопотенциал. Сұрақтар сіздерге көрінді ме, балалар? Әр сұраққа 30 секунд беріледі. Дұрыс жауап берген ұшақ оқушы. Жарайсың, Назгүл. Назгүл бірінші орында. Екінші сұрақ. Диагностика мақсатта ұлпалар мен мүшелердің биопотенциалдарын тіркеу әдісі. Жарайсыңдар, 8 адам дұрыс жауап берді. 7-ге жарайсың, ең бірінші орында тұр. Осы сұраққа бірінші жауап берген. Цитоплазма мен қоршаған орта арасындағы потенциалдар айырмасы. Жақсы, 7 адам дұрыс жауап берді. Назгүл бірінші орында. Жарайсыңдар. Терінің электрлік кедергісінің шамасы неге тәуелді? Жақсы, 6 адам дұрыс жауап берді. 6 адам түсін білет деген сөз. Айнора бірінші орында. Адам ағзасы арқылы ток қалай таралады?
жарайсыңдар, 8 адам дұрыс жауап берді. Назгүл бірінші орында. Артериялық қан қысымды өлшеуге арналған құрал. Қарапайым сұрақ. Жақсы, бір адам дұрыс емес. Сфигмоманометр екен. Айнура бірінші орында. Электрокардиография дегеніміз не? Яғни, бүгінгі сабағымызға байланысты. Бес адам жүрек биопотенциалдарын тіркеу. Өткен жол айтқанбыз. Бес адам дұрыс жауап берді. Айнура бірінші орында. Өзігінен өмір сүретін, дамитын, көбейетін элементар тірі жүйе. Жасуша, мембрана, яндро. Жақсы. Сегіз адам дұрыс жауап берді. Айнура жарайсың. Тоғызыншы сұрақ. Адам ағзасының ішкі көзге көрінбейтін мүшелерін бақылау әдістерін не деп атайды? Лапароскопия, эндоскопия. Эндоскопия әдісі екен, иә? Едіге бірінші орында. Соңғы сұрақ. Электромиография әдісі. Яғни, бұл шығет биопотенциалдарын тіркеу екен. Жет адам дұрыс жауап берді. Енді көрейік. Назгүл үшінші орын құттықтаймыз. Айнура екінші орын құттықтаймыз. Едіге жарайсың. Бәріміз құттықтап қояқ, қол шапалақтап. Едіге бірінші орында екен. Яғни, сабақты меңгерген. Жақсы меңгерген, Едіге, Айнура, Назгүл. Рахмет сендерге көп-көп. Жақсы балар. Яғни, өткен сабақты қалай меңгергендеріңіз көрініп тұр, иә? Кейбір сұрақтар болса, оны сабақтан тыс уақытта талдаймыз. Енді бүгінгі негізгі тақырыбымыз... Электрокардиографияның биофизикалық негізі. Ал енді балалар, электрокардиография сөзі сіздерге таныс па? Иә. Яғни, қалай бұны талдауларыңызға болады? Қалай талдай аласыздар? Жүрек биопотенциал. Электрокардиография. Яғни, электр тоғы арқылы жүректің соғысын график қып шығару, е? Осылай талда, электрокардиография. Электрокардия дегеніміз жүрек, графия бұл жаңағы сызбасы. Сабақтың мақсаты электрокардиографияның физикалық негіздері тақырыбын ағылшын тілі ішкі аурулар пропедевтикасы пәндерімен байланыстыра отырып түсіндіру. Біздің сабағымыз кіріктірілген сабақ. Біз сабақта ағылшын тілі ішкі аурулар пропедевтикасы сабағымен байланыстырамыз және де тарихпен байланыстырамыз. Бүгінгі сабағымыз мынау жоспар бойынша өрбейді. Электрокардиография, электрография, электрокардиография, ЭКГ тіркеу алгоритмі, электрокардиограмма. Электрография дегеніміз не? Биопотенциалдар, ағзалар мен тіндердің функционалдық күйін өте жақсы көрсететін болғандықтан, оларды тіркеудің, талдау жүргізудің физиологиялық зерттеулерде және диагностикада маңызы зор. Медицинада бұндай әдісті электрография деп атайды. Қазіргі уақытта ағзалардың биопотенциалдарын тіркеу жоғарғы дәрежеде. Биопотенциалдарды тіркеу әдістері не жататындар? Электрокардиография, яғни жүректің бұлшықет жасушаларының қозуы нәтижесінде пайда болған биопотенциалдарды тіркеу әдісі. Электроэнцефалография, бас мидың биоэлектрлік белсенділігін тіркеу жазу әдісі. Электромиография, бұлшықеттердің биоэлектрлік белсенділігін тіркеу жазу әдісі. Электроретинография, көздің торабындағы биопотенциалдарды жазу әдісі болып табылады.
Енді электрокардиографияны өлшейтін прибор электрокардиограф деп аталады, оның сызбасы электрокардиограмма. Электроэнцефалографиядағы өлшейтін прибор электроэнцефалограф, оның графика энцефалограмма. Яғни барында жаңағы грамма қосылады. Электромиографияда өлшейтін прибор электромиограф, ал оның сызбасы не деп аталады екен? Электромиограф. Ал енді біздің бүгінгі негізгі тақырыбымыз электрокардиография дегеніміз не? Жаңа ғана айтып кеттік, жүректің электрлік аймағында қозу кезінде екі нүкте аралығындағы әртүрлі биопотенциалдар тіркеу әдісі электрокардиография деп аталады. Тіркейтін құрал электрокардиограф деп аталады. Ал тіркелген биопотенциалдар қисығы электрокардиограмма деп аталады. Балалар, түсінікті ма осы жерге шейін сіздерге? Ясно. Жақсы. Соңында сұрақтар болады, сол кезде көреміз. Электрокардиография әдісін ең алғаш рет Эйндховен теориясына негізделген. Бұл теорияда жүректі біртекті өткізгіш ортада орналасқан электрлік диполь деп қарастырады. Осы дипольдің электр өрісі адам денесінің сыртқы бетінде тіркеуде болатын потенциалдарды тудырады. Осы қағиданы негізге ала отырып, Эйндховен адам денесінің нүктесіне үш нүктесіне электродтар қоюды ұсынды. Яғни Эйндховен осы электрокардиография әдісін ашқан, ол осы үшін 1924 жылы өзінің Нобель сыйлығын алған. Электрокардиографияның ең алғашқы электрокардиограф аппаратының ең алғашқы салмағы 100 килограммнан асқан болған. Ал енді қазір қарасаңыздар, сондай электрокардиографтар наоборот керісінше не істеп жатыр? Өте кішірейіп, сапасы жоғарылады, яғни экономика қоғамның дамуына байланысты. Яғни мына суретте қарайтын болсаңыздар, мына бірінші суретте жаңағы электрокардиография аппараты ең алғашқы зерттеу түсіріліп жатыр. Мына ең жаңа айтқан 100 килограммдық электрокардиограф аппараты. Мынау жерде жаңа электрокардиографияға түсіру, яғни үш нүктесі арқылы электрокардиографияға түсіру барысы, иә? Жүректің биопотенциалдарын тіркеу үшін жаңа айтып кеттік, Эйндховен үш бұрышының электрлік эквиваленттік А, Б және С нүктелерінде электродтар қойылады. Мен сіздерге осы жерден сұрақ қойғым келеді. Электродтар дегеніміз не? Балалар, электродтар дегеніміз не? Яғни кез келген адам ағзасына зерттеуді жүргізу үшін не пайдаланады? Электродтар пайдаланады. Электрод пайдаланады. Мысалы, ультрадыбыстық зерттеу үшін де, не болмаса, қарапайым фонендоскопта да не бар? Электрод бар. Яғни бұл жерде жаңағы адам ағзасына электродтар, сонда мына жерде сол қол, оң қол, мына үш бұрышқа қарайтын болсақ, және сол аяқ, осы үш таңбаға электродтар қойылады, және де жүректің тұсына 6 электрод қойылады екен. Міне, электродтың түрлері, электрод олар әртүрлі болады, яғни ине тәрізді болады, тағы да, сорғыш электродтар, қысқыш электродтар. Аха, жақсы. Яғни оны сіздер сабақта жүрген кезде практикадан көріп жүрсіздер. Енді, алар, өтпелі кедергі, мен сіздерге мынандай сұрақ қоям. Кез келген уақытта ОЗИ-ға түскен кезде, электрокардиографияға түскен кезде, ең бірінші не істейді адам ағзасына? Электродтар жабыстырмас бұрын, қоймас бұрын. Оғаландырады. Ол не үшін қажет?
Себебі ол тоғыды үшін. Тоғыды үшін. Аға, яғни ұлғалды, яғни жаңа сұйықзат электр тоғын жақсы өткізет, кедергіні азайтады. Электродты адам дене, өтпелі, яғни оны өтпелі кедергі на азайту керек. Электродты адам денесіне жапсырғанда, адам денесімен электродты арасында өтпелі кедергі пайда болады. Осы кедергіні азайту үшін жаңағы электрод пен терінің арасына не жағылады? Арнайы физиологиялық ерітінді не болмаса ерітіндіге малынған дәке қойылады екен. Енді бүгінгі сабағымызды мен жаңа басында айтып кеттім, сабақтың басында біздің сабағымыз ішкі аурулар пропедевтикасы және де ағылшын тілімен байланыстырып өтіп жатырмыз. Яғни WORSCI стандарты бойынша сіздерге ағылшын тілі міндетті. Сондықтан кішкете болса да сіздерге мотивация болсын деп ағылшын тілін қостық. Бұл қазір өзіміздің колледжда түсірген мұғалімдердің ЭКГ-ны қалай түсіргені жайында видеоны сіздер тамашалайсыздар. Здравствуйте, я тоже преподаватель внутренних и детских болезней Алгарского медицинского колледжа. Спасибо, Алгарский. Сегодня наши студенты продемонстрируют, как проводят ПГТ на родном казахском и иностранном английском языке. Бүгінгі тәжірибелік сабақта бізге электрокардиограмма жүргізілгенін айтып көрсетеді. iPad нам показывает коммуникативные навыки на английском языке. Яғни ЭКГ-ға түсіру мен сұрап алды. Жаңағы айтқан Эйндховеннің үш бұрышта түсі. Оң аяққа қара электродты, сол аяққа жасыл электродтарды қыстырамыз. Қара электрод қатыспайды, иә? Кеудесінен биопотенциалды алуға. Алты электродтарды енгізетін боламыз. Ең алдымен бірінші электродты оң қырына, екінші электродты төртінші электродты бесінші қабырға арасы бұғананың ортаңғы сызығына енгіземіз. Одан кейінгі үшінші электродты осы екінші мен төртінші электродтар арасына енгізетін боламыз. Бесінші алтыншы электродтар төртке параллель қолтық алды және қолтық орта сызығында енгізіледі. Қазір біз ЭКГ түсіруді бастаймыз. Денеңізді босытып, қозғалмауыңызды сұраймыз. We're starting now, Larry. Please relax and avoid moving. Аяқталды. Уақытыңызға рахмет. Келмесеңіз болады. Procedure is over. Thank you for your time. Яғни ЭКГ-ға түсіріп болды, иә? Thank you.
Балалар, сонда, на жерден түсіндіңдер ма? ЭКГ-ға қалай түсіру керек екені, алгоритмі. Бұны өздеріңіз сияқты 4-ші курс студенттері жасады, ЭКГ-ға түсіруді пайдаланды. Болашақта сіздер де солай қолданады деп ойлайын. Енді жаңағы ЭКГ-ға түсіріп біткеннен кейінгі оның мынау графигін не деп атайды екен? Шығаратын ба? Иә, электрокардиограмма. Электрокардиограмма, иә? Яғни электрокардиограмма дегеніміз жүрек жүйесінің электрсигналының өткізгіштік жолымен өткен импульстарды график түрінде тіркеу. Ал енді қандай тістер бар екен электрокардиограмманың? BQRST тістер түрінде. Аха, яғни 5 тістен тұрады. Енді мынау жерде П мен Q тістерінің арасында не бар? Тұрақтылық бар, я? Яғни түзу сызық болып тұр. Яғни бұны изотермиялық деп атайды. Яғни осы тістер арқылы адамның ағзасында жүрегінде патология бар ма, жоқ па, қалай соғып тұр жүрегі, осыны кардиолог дәрігер арғарай оқиды. Я? Жаңағы бізде алгоритмін түсіндірді, арғарай кардиолог дәрігерге жіберді балалар. Яғни бұнау жаңағы сол тістер PQRS тісі, негізгі бір ғана тармағы, бұл өте көп болады сол арқылы. Егер де балалар ертісі мен ертісі бірде мынау шамадан жоғары болып кететін болса, онда ше ол ауруды, ол яғни патология деген сөз, оны тахикардия, яғни адамда тахикардия бар. А егер де мынау ертісі барлығы ертісіне байланысты, егер ертісі шамадан төмен болса, өзінің қалыпты жағдайынан төмен болса, оны брадикардия ауру болады. Ал егер де осы ертісі бірде жоғары, бірде төмен болатын болса, жаңа график бойынша, онда ол ауру аритмия болады. Яғни бұл жүрек аурулар. Енді қарасаңдар, балалар, мынау жерде ЭКГ аппараттар берілген, я? Жаңағы біз Эйнховенің аппаратын қанша килограмм дедік? 100 килограмм. 100 килограмм десек, сонда ол жаңағы әлем дамуына байланысты ол не істеді? Осындай ұсақ, бірақ сапасы жоғары болды. Енді балалар, бүгінгі сабағымыздың жаңағы қорытынды сұрақтары. Электрокардиография дегеніміз не? Қысқаша ғана жауап берейік. Электрокардиография дегеніміз жүрек биопотенциалын тіркеу. Аха. Балалар, электродтар не үшін қажет? Электродтар нені өзіміздің дұрыс шығару үшін. Яғни электродтар ағзадан жаңағы ақпарат алу үшін қажет. Енді біз жаңа ағылшын тілінде балалар айтты, я? Жүрек, сіздің атыңыз кім? Сіздерде жаңағы кәсіптік ағылшын тілі бар, сол жерде білесіздер. Жүрек, сіздің атыңыз кім? Қандай шағымыңыз бар? Сізді ЭКГ-ға түсіреміз, еш жеріңіз ауырмай ма? Қантамыр сөздерін ағылшын тілін қалай аударар едіңіз? Жүрек, шарт. Аха, жүрек. Аха. Қандай шағымыңыз бар, қалай дарамыз? What is your complaint? Complaint. Аха. Сізді ЕКГ-ға түсіреміз. Еш жеріңіз ауырмай ма? Қантамыр, сөзің ағылшыншасы? Good vessel. Так, енді қанша стандарт тармағы бар екен? Үш стандарт тармағы бар. Яғни, балалар, біз сабағымызды қорытындылау мақсатында мен сіздерге мынандай Um,
сабамызды қорындал мақсатында біз мынандай пазл да сіздерге ұсынамын. Оқиық. Яғни мына бүгінгі сабаққа байланысты фразалармен жазбалар суреттер берілген. Енді осыны сіздер маған өздеріңіз стрелкамен көрсетсеңіздер, біз сосын осы пазлды ашсақ. Жүрек. Жүрекке қай сөздер сәйкес келеді? Тұмар, кардиология. Мату, дұрыс айтасыңдар. Фьорд, жаңа айтыңдар, я? Мотор. Мотор, я, адамның моторы, я? Бұлшығет, бұлшығет. Бұлшығет, дұрыс. Бұлшығет. Биоэлектрик потенциалдарға. Биоэлектрик потенциалдарға жаңағы айтамыз. Электрокардиография. Электрокардиограмма. Электрокардиограмма жатпайды екен, я? Болмайды. Электромиография. Электромиография. Электроэнцефалография. Енді? Электроретинография. Электроретинография. Ал енді патологияға. Аритмия. Радикардия. Аритмия. Радикардия. Аритмия. Тахикардия. Тахикардия. Қан қысымы да жатады, қан қысымының көтерілуі, немесе төмендеуі патологияға жатады. Ал енді мынау жерде график тұр. Ал бұған бұл электрокардиограмманың графигі, я? Бұған қандай сөздер жатады? График жатады. Қандай? График. QRS тістері. Бірінші екінші тармақ. Так. PQRST. PQRST. Так. Оны тұрған жа. Эйндховен. Яны Эйндховен осы не нашқан. Аха. Яны бірінші екінші тармақ. Суреттер. Суреттер. Енді мына жерде изоэлектрлік неге жатады? Графикке жатады. Графикке жатады. Кардиология неге жатады? Электрокардиограмма неге жатады? Биопотенциалға. Эйндховенге. Қан қысымы жаңа айттық, я? Екі рет қайталанып кеткен кебірінен. Бірінші, екінші. Так. Электрод. Ой, қан қысымы патологияға жатады. Так. Енді мына жерде мынандай сурет. Кімнің суреті шығып тұр? Бұл қақтың кім? Балар? Мұқағали Мақатаев. Бүгінгі сабағымызды Мұқағали Мақатаевтың соқ жүрек дүрілімен аяқтағым кеп тұр. Соқ жүрек, бұзбай соққын ырғағынды, тұлғырлаған сетірлі қыстен, бұрап қой, босап қалған сымдарыңды, қалай-қалай соғасың қан жүрегім. Білмеймін, қашан өмірім, қанш өмірім қалды менің. Торға түскен торғайдай боп бара, қаршығадай самғаған алғыр едің деп Мұқағали ақынымыз жаңағы арманда кеткен. Мен сондықтан сіздерге әр уақытта денсаулықтарыңызды, жақсы күтулеріңізді тілеймін, жүректеріңізді. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар. Рахмет апай, сау болыңыз. Рахмет апай, сау болыңыз. Сау болыңыз. Әріптестерімізге де көп-көп рахмет.